Мен 409 студенті Ахметова Жібек. Қазір өкпе аускультациясын, манипуляциясын жасаймыз. Өкпе аускультациясын жасаған кезде, яғни осыдан алдын салыстырмалы перкуссия жасап кеттік. Салыстырмалы перкуссия жасаған нүктелермен перкуссияны, аускультацияны бастаймыз. Сол жаққа келген кезде нүктені тыңдамаймыз, себебі жүрек болғандықтан ол өкпені естіртпейді. Пациентте визикулярлы тыныс естіліп тұр. Визикулярлы дегеніміз, яғни үрлемелі, ырғақты, бірқалыпты болып табылады. Яғни бұл физиологиялық тыныс болып табылады. Келесінде, яғни бронхиальды тыныс деген бар. Бронхиальды тыныстың оның нүктелері болады. Ол көмейде, мойындырықта, және де артқы бөліктегі 7-ші мойын омыртқасында, және де 3-ші, 4-ші кеуде омыртқаларында естіледі. Сол аларыңыз. Қалқанша безін оң жағынан тексеріп жатырмын. Мойындырықтан тексеремін. Мойындырықта ол кішкене қатты естілмейді, себебі ары қарай кемірдекпен өтіп кетуіне байланысты. 7-ші мойын омыртқасында. Және 3-ші, 4-ші кеуде омыртқаларында. Бұл жерде Х әрпіне ұқсаған дауыс естіледі, ал визикулярлы тыныста болса F әрпіне ұқсаған дауыс естіледі. Және де бұл кезде науқастың тыныс жиілігін зерттеу үшін секундомерді алып, оның қанша рет тыныстағанын есептеуімізге болады.